Я Аллам, менің дінімді дұрыс, үйімді кең, ризығымды берекелі қылғайсың. Уа Аллам, қатыгездіктен, бейқамдықтан, қорлықтан және кедейліктен Өзіңе сыйынып пана сұраймын. Уа Алла, кәпірліктен, пасықтықтан, мақтаншақтықтан, сұмғадан, риядан Өзіңе сыйынып пана сұраймын. Уа Алла, керең, сақау, алапес болуымнан және жаман аурулардан Өзіңе сыйынып пана сұраймын. Я Аллам, көбейте көр, кемітпе, сыйлы қыл да, бейшара қылма, бере көр де, тыя көрме, бізді таңда құр қалдырма. Уа Аллам, барлық істерімнің соңын жақсарт, дүние қорлығынан және ақырет азабынан қорға. Я Алла, расында мен Сенен пайдалы білім, адал ризық несібе әрі Өз құзырында қабыл болатын амал сұраймын. Уа Аллам, мен Сенен қарызға батудан, адамдардың өктемдігі мен дұшпандардың табалауынан пана сұраймын.